Егер мен өз қабылдаған әскери антты ұстам, онда Қазақстан Республикасының заңдарына белгіленген қатаң жазаны кешуге әзірмін. Алғаш рет отанына адал қызмет етемін деп серт берген Нұрсұлтан үшін бүгінгі күн тарихи сәт. Қарағандылық жігіт әскери борышын абыроймен өтеу әр азаматтың арманы әрі міндеті дейді. Жастайынан офицер болуды көксеген ол атқыштар бөліміне досы Айдын екеуі қатар түскеніне бақытты. Әр нәрсені үйреніп, әр нәрсеге жөндеп көз қарас қойып, мақсат қойып, бәрін көріп жатып жай-жайлы. Әскерден қашпасын, әскерден алдына, отан алдына борыштан өтесін, жақсылап бір жыл кеп соғыс етіп, атқарып қайтсын. Қос сарбазбен қатардағы 290 жігіт ант қабылдау рәсіміне қатысты. Бұлар 6 облыстан шақыртылыпты. Аталмыш бөлімге артылған үміт көп. Бұл әскери бөлімнің жеке құрамы алдағы уақытта Алматыда қоғамдық қауіпсіздік және Заречный елді мекеніндегі 3 түзету мекемесінде қарулы күзет қызметін атқармақ. Баламның әскерге барым деген өте жақсы қабылдадым. Себебі әрбір өзіміздің азаматтарымыз 18 жасқа келгеннен кейін өзінің отан алдындағы азаматтық парызын өтеу керек. Себебі олар өтемегенде кім өтейді? Дені сау болса, неге өтемеске? Олар отанның адал ұлы болсын. Отанға тыныштық берсін. Әскери қызмет борышын дұрыс атқарсын. Қазақстанымыздың үлгілі азаматы болсын деп тілеймін. Бүгінде еліміздегі сарбаздардың саны 70 мыңнан асады. Ел әскері Орта Азия бойында көш басында тұр. Әскери қолбасшылар Қазақ елінің тыныштығын қорғауға бар жағдай жасалуда дейді. Сарбаздар тоқ, қару-жарақ жеткілікті. Тіпті соңғы уақытта келісім шарт бойынша қызметте қалғандар саны да артыпты. Желающих очень много. Әскери борышын өтегеннен кейін осы күнде осы қызметті әрі жалғастырып келетін жас сарбаз қатары артып келеді. Бұл Қазақстан әскери қызметінің жоғары беделін көрсетеді. Бізде сарбаздар Қазақстанның әр аймағынан жиналған. Болашақта олар осы қызметтің ауыртпалықтары мен қиыншылықтарын табандылықпен көтеруге әзір деп ойлаймыз. Командирдің айтуынша әскерде әлімжітік азайған, себебі тәртіп күшейді дейді. Басшылар баласы үшін көңілі күпті ата-аналарды еш алаңдамаңыздар деп шығарып салды. Ал 292 сарбаз болса, бүгіннен бастап міндеттеріне кірісті. Рас Амангелді Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.